осы футболға өмірім бәрін арнап келген соң екі жыл ойнамаған кезде да қиналып қалдым іші. Ордабасыға келдің қандай мақсатпен? Ордабасыға келген кезде ордабасы айтып өтті басында көптеген қарыздар бар, анау бар. Қалай дисквалификацияға жіберді, одан кейін маған ешкім звондаған жоқ, бір хабарласқан жоқ, жоқ болып кетті болды. Аяқ жағында келісе алмай қалдық Қайрат клубымен. Содан кейін мен өзім жолыммен кете берейін. Қанша уақыт болды күттім сіздерді, енді өзім. Біріншіден барлық жанкүйерлерге ассалаумағалейкум. Екі жыл өте қиын болды ол екі жыл. Екі жыл футболсыз. Енді қанша кішкентайдан бері осы футболға өмірім бәрін арнап келген соң екі жыл ойнамаған кезде да қиналып қалдым кішкене. Басындағы үш ай өте қиын болды. Содан кейін қалай айтсам болады, семьяма, достарыма, әке шешеме рахмет, және мен тағы болып осындай қиын сәтте. Қазір аллаға шүкір қайтып оралғаным өте қуаныштымын. Естуімше бірнеше ұсыныстар болды. Медиа лигадан, әуесқой лигалардан бәрі шақырды. Ойнамадың. Неткен? Маған негізі бағанағы айтқан кезде медиа лигада ойнауға болмайды деді. Негізі көптеген ұсыныстар болды. Москваға шақырды, Астанада ойнайды. Көптеген медиа футболдар болды бізде. Барлығына шақырды, бірақ маған ойнауға болмайтын болды. Ойнайтын болғанда тағы да екі жыл беру мүмкін еді деп өзім. Сондықтан мен рисковать еткен жоқ. Бірақ та қызығушылық болды. Болды. Неге? Мысалы, пиар жағынан үлкен плюс қосқанда, иә? Жоқ, ол пиар жағынан емес, маған просто ойнауға болмайды деп. Менде кішкене жесткий болды да. Ал басқа игроктарда ондай емес, қатал болып жатқан жоқ та. Мысалы, айбол ойнап отыр. Иә. Волейболға да айтты, ойнауға болады деп. А бірақ именно маған болмайтын болды. Сосын арабтар трансферлік сертификат ұзақ бойы жібермеді. Енді жібермегенде де мен білмеймін. Мен Ордабасы сапына келген кезде мен айтқан кішкене ол жақта кішкене ұзақ болады ол. Бірақ біздің клубтан барлық нәрсені істеді тез-тез беру үшін. Именно вот суперкубқа келмей болды. Иә. Өкініш бар ма? Бар. Әрине, егер де сен алаңға болсаң, мысалы Ордабасы жеңіске жетуші еді. Жоқ, мәселе одада емес. Бірінші ойым ғой, не болмаса да суперкуб қандай болмаса да титулға ғой. Иә. Сондықтан. Сол клубпен қазір қандай қарым қатынасыз? Басшылармен, ойыншылармен? Мен қалай дисквалификацияға жіберді, одан кейін маған ешкім звондаған жоқ, бір хабарласқан жоқ, жоқ болып кетті болды. Мен хоть жазсам да маған ешкім ответ берген жоқ. Хабарын да білмеді сонда. Ордабастан басқа қандай ұсыныстар болды сонда? Енді Ордабасыдан басқа ұсыныс болған кезде мен ең бірінші Ордабасыға келудің алдында мен Қайратпен білесіздер, мен Қайратқа келемін деген ойда болдым. Қанша жыл сол жерде ойнаған соң маған тоже как бөтен команда емес, мен как родной клубым сияқты команда. Сондықтан мен өзім Қайратқа қайтқым келген негізі. Мен ол кісілерді 2-3 ай, 4 ай күттім десем де болады. Мен негізі август уақытында даже контракт жазып қоюыма болатын еді, жарты жыл бұрын. Мен бірақ жазбадым, до конца күттім. Осы ұзаққа келе келе аяқ жағында келісе алмай қалдық Қайрат клубымен. Содан кейін айттым, мен өзім жолыммен кете берейін. Қанша уақыт болды күттім сіздерді, енді өзім екі жыл ойнамасын, өз жолыммен кете берейін жай. Иә, сосын Қайратпен сөйлестің, бірақ та келісім шартқа қол қойдың. Қол қойған жоқсың. Реніш бар ма? Болашақта Исламхан Алматыға қайтып келе ме сонда? Иә, мен реніш болған кезде қанша жыл сол жерде ойнадым, қаншама өзім қалай айтса болады, өзім күш қуатым да сол жерде, қаншама біз енді жетістікке жеттік, қаншама болельщиктермен сондай бір нәрсеге жетіп жатқан нәрсеге, енді білмеймін мен. Мен сонда да қандай болмасын өзіме жаман болды шынымен. Мен ойладым, мен өз клубыма қайтып келемін, сол жерден бастаймын деп. Сол ғана өкініш. Бірақ енді оның бәрін ойлаймын, енді алланың қалауымен ештеңке әшім болмайды деп. Бірақ болашақта енді кім біледі оралуға. Әрине, конечно, оралғым келеді, бірақ кім біледі қалай болатын. Қазір Қайратта қаражат жағынан проблемалар бар. Мен ол жағын шынымды айтсам білмеймін. Қаражат жағынан проблема болса, игроктарды алмайтын еді. Енді Қайраттың болашағы қандай болады сенің пікіріңше? Мен ойымша Қайраттың болашағы, қазір көптеген жастар ойнап жатыр. Сондай жастарымыз шыға берсе, ойлаймын, басқа командалардан да көп ұсыныс түсінеді деп. Бағанағы мысалы Алип кетіп жатыр, жақсы емес ол, когда өзіміздің басымыздың балалар кетіп жатса басқа жаққа. Мен де ойлаймын, қазір бізде алла қаласа бір екі жылда тағы біреу кетеді, сөйтіп Қазақстан құрамасы да көтеріледі деп. Қайраттың жанкүйерлері жиі жаза ма? Дәріке мысалы. Енді ол қалай айтсам болады, мен енді бағанағы контракт жазамай кеттім, сол кезде көп жаздым. Қазір енді жазғанда да қалайсың,
сәлем сүйдә түзу жазып сұрамыз балаларымен. Ордабасыға келдің, қандай мақсатпен? Ордабасыға келген кезде, ордабасы айтып атты басында, көп деген қарыздар бар, анау бар деп, бірақ мен кеп сөйлескен кезде, бізге айтты берді, задача болған кезде, үлкен задача қоямыз, бірақ ондай не емес. Қалайтса болады, енді бүкіл задача болғанда біз барлық ойында тек қана жеңіске жетуге тырысу керекпіз. А конференция лигасының топтық кезеңіне шығамыз дейді басшылық. Енді алла қаласа. Мүмкінге? Мүмкін. Алла чемпионатта топ шығару. Енді чемпионат енді уақыт көрсетеді. Негізі Ордабасының сынаушылар көп, оларға не жауап берші? Қалай сынаушылар? Көбінесе мысалы. Астанан қарсы кейбір ойыншылар алаңға шықпады дейді. Неліктен осы жылы чемпион бола ма, болмай ма, ол жағы енді белгісіз. Енді чемпион болатын ол ешкімге белгісіз. Бізге де белгісіз емес, басқа командаға да белгілі емес. Ешкімге айтқан жоқ қой, сезон басын сен чемпион боласың деп. Барлық ойындар қиын қазір. Оңай команда жоқ. Барлық команда қандай қой, мысалы біз болсақ та, басқа командалар болса, барлығы очко терлетіп жатыр отыр. Шынына келген кезде. Сондықтан ойлаймын, чемпионат қызық болады. Қазір емес, аяқ жағында көреміз кім қай орында болады. Екі жыл ойнамадың, бірақ та қазір қандай бабындасың? Қиын ба саған? Енді қалай ойлайсың өзің? Екі жыл жұмыс істемесең, потом жұмысқа келсең, қайтып басынан болады ғой. Сол сияқты, чистого листа деген сияқты, жай-жай. Қанша ойнамадым мен де. Қазір мысалы мына 5-ші тур болып жатыр, жай-жай. Тренер қосып жатыр 60 минут, 50 минут, бір тайм, қазір 70 минут сол сияқты. Ойлаймын жай-жай жазға шейін жақсы болады деп. Бір екі айдың ішінде біз пиковый Исламханды көре аламыз ба? Енді алла қаласа. Сосын сборда бір рет дубль соқтың. Енді қай болсын? Енді қанша ойнамағаннан келіп гол салған ойлаймын өте жақсы сәт деп өзім үшін. Екі жыл ойнамай қайтып келіп екі гол салған товарищ ойында. Мен үшін тоже ол алға бір ұмтылыс болды. Сол сияқты. Ең бастысы командадағы достарыма қазір осы жердегі рахмет, тренерский штабқа үлкен рахмет, өйстіп маған сенім білдіріп, өйстіп көмектесіп отқан. Олар болмаса мен де ештеңке емеспін ғой деген сияқты. Соларға рахмет. Сосын Ордабасының сапында достарым көп, мысалы ұлттық құрамада ойнайтын ойыншылар мысалы көбінесе қазақтарға сенім артады. Бұл жақсы ғой. Енді шынымды айтып келсем, Қазақстанда мен досым көп. Барлығы мен досым көп. Көп балармен ойнадым, басқа болдым. Иә, Ордабас командасында да барлық достарым, бәріміз бұрнайда ойнадық. Мен бүгін бірінші жыл ойнап жатқан жоқпын, қанша жыл ойнап келе жатырмын, қанша жыл бірге ойнаған балалар бар, сол сияқты. Мен жақсы ғой, өзімізкілер көбейіп жатса, неге жаман? Осы Ордабасыны алматылық Қайратпен салыстыруға бола ма? Енді салыстыруға бола ма деген кезде, енді Қайратта қалай айтса болады, инфраструктура барлығы жақсы да. Енді на высшем уровне да. Елге келген адам қаншама легионерлер келіп басқа келді, ондай әлі көрген жоқпыз дейді шындығына келген кезде. Енді қалай айтатын, Шымкентте де жаман емес. Осындай база бар, биік деген өте тамаша. Ойлаймын Қазақстанда екінші орында тұрған база деп. Бірінші Қайрат болса, екінші осы жер. Басқа базаларды әлі көрген жоқ, потому что ойнаған жоқ. Сосын ақпан, қаңтар айларында көбінесе бұқаралық ақпарат құралдарында Исламхан мүмкін Левский командасына барады деп, Станимир Стойлов оны шақырды деп ақпарат шықты. Шынымды айтсам, мен Станимир Стойловпен өзім сөйлескен жоқпын, бірақ ол қандай әңгіме екенін де мен білмеймін. Мен өзім де сіздер сияқты интернеттен көрдім. Ешкіммен сөйлескен жоқ? Сөйлескен жоқ. Қай командалардың, мысалы шетелдік командалардан, қай елдерден ұсыныс болды? Түркия ма, мысалы ресей шығады? Қалай айтса болады, может бірінші лига болған шығар Турцияны, бірақ мен ойлаймын бағанағы екі жылдан аса ойнамаған адамға қиын болады, сразу бір жаққа кеткен. Может, бір жыл ойнап кетуге болатын шығар қой, кішкене формаң жинап алып деген сияқты. Сол дұрыс бола ма деп өзіме солай ойладым. Иә, бірнеше жыл бұрын сен Зениттің сапында болдың, қаралымда өттің, бірнеше матчтарға қатыстың. Өкініш бар ма? Қалмадың деп. Өкініш болған кезде бір ақ нәрсе өкініш. Мен легионер болғаным ғой. Иә. Бір жылдан кейін біз легионерс болып саналмадық. Енді қазір бақалар, парадтар бәрі легионер болып саналмайды, сол себепті ойнайды. Сол ғана өкініш бар. Кішкене күту керек еді бір екі жыл. Иә, күткен кезде уже қалай, уже мен Алайынға кеттім, Алайыннан үш келдім, мен күттім, хабар болмағасын, мен қайтып Алайын командасымен қалтыра жазым. Сол сәтте ең жоғары, ең қызық предложение қандай болды сендер?
шетелдік чемпионаттарыңыз? Ну, шынымды айтсам, мысалы, Катарда болды ғой бізде, біз бұр. Катар командасынан келді сол жақтан сразу, мен сол сборда жүрген кезде. Сосын мен шынымды айтсам, Россия командасынан білмеймін, кім болғанды. Шынымды айтсам, маған көбінесе айтпады ол жайын. Вот мен алайын деді агент, мен бұл алайынға кеттім. Бес айға жаздым, бес айдан кейін тағы көреміз деді. Сосын тағы сөйлеуге жаздым. Сосын бірнеше жыл бұрын мен Селтик туралы бір ақпарат естідім, рас па сол? Селекционер келді деп Алматыға. Мен шынымды айтсам, бұл жайлы білмеймін. Мысалы, клубқа келіп айтатын шығар ба, бірақ бізге айтпайды. Біздің агентте басқа да клуб болды. Прямой клубқа шығады. Бірақ та ойыншы ешқашан сұрамай ма сонда клубтан? Бар ма жоқ па? Клуб бізден сұрамайтын. Олар айтқысы келсе айтады, айтқысы келмесе айтпайды деген сияқты. Ол үшін бейші агентің болса, агентің айтатын еді, осындай ұсыныстар болып отыр. Біздің агент ол клуб болды, клуб қазандайтын еді. Біз агент болдық қой. Отысқа келіп жеттің енді, қандай мақсаттарың мысалы, шетелдік чемпионаттан кетейін деп? Енді шынымды айтсам, біріншіден, Аллаға шансы шүкір, отысқа да келдім. Екі жыл ойнамаймын, отыз жасыма Ордабасы сапына келгенім өте қуаныштымын. Енді болашақта қалай? Ең бастысы айтады ғой, денсаулық деп. Денсаулығым бәрі жақсы болса, бес травм болса, Алла қаласа, көреміз қай жақ нәсіп етеді. Енді қайтып кеткім келеді, шынымды айтсам. Басқа жетті көргім келеді, шынымды. Бүгінгі күні ар жақты көріп келген соң ба, тағы да сондай жерге барып ойнағым келеді. Енді Алла қаласа қалай болады, оны қазір болжамдаудың қажеті де жоқ деп ойлаймын. Аман есен сезонымызды бітіріп алайық, после сезона көреміз қалай болады. Өткен жылдың қараша айында бас бапкер, ұлттық құраманың бас бапкері Магомед Адиев сені ұлттық құрамаға қайтадан шақырды болды. Шақырды, бірақ та практика тәжірибе болған жоқ, бірақ та шақырды. Сосын ұлттық құраманың өкілдері айтты, біз Исламханмен постоянно қарым-қатынаста болдық. Сол тәуекелге барды ма бас бапкер? Енді біріншіден Мәдлет Назарбаевшыға үлкен рахметімді айтқым келіп тұр. Ұлттық құрамаға шақыртып, қолдау көрсетіп. Енді қандай болмаса да, сборныйда қанша жыл ойнадым, соған үлкен рахмет, жігіттерге рахмет, главный тренерге үлкен рахмет, мен шақырып, көріп, қолдағандарына. Балалар, командаға балаларға рахмет, барлық қолдау көрсетіп, мен ешіп шақырғандарына. Шынымды айтсам, күтпедім мен. Бірақ кішкене уақыт маған айтқан кезде дайындал деп, сені шақырамыз деп. Менде көп қалай айтса болады, футбол ойнаған жоқпын, маған бұл кішкене ойнауға болмайтын болды, тренироваться етуге болмайтын болды, бұл қиын жағдай болды. Бірақ тренерларға рахмет, мен өйстіп қойдым. Осындай уақытта шақырып, қолдау көрсетіп, сол үшін рахметімді айтқым келеді. Сосын сол екі матчта қиын болды ма ойнауға? Шынымды айтсам, иә, қиын болды. Енді екі жарым жыл футбол ойнамасаң, сосын келіп сразу көк алаңға жіберсе қиын ғой. Сол сияқты мен сбор өткен жоқпын, басқа өткен жоқпын. Бізде ондай үлкен футболды ойнамайтынбыз, шынымды айтсам. Біз кішкентай футбол 6-6, 7-7 ойнайтынбыз. Сосын арабтарға қарсы алаңға шықтың, кек болды ма алға? Жоқ, ешқандай реніш жоқ. Реніш болғанда да енді солай болды да олар. Сөйтіп нәрсесін істеді ма, басқа ма, оған ешкімге бір нәрсе айтсаң да өкініш. Не үшін өкініш болады, болып қоған нәрсені сен артқа келтіре алмайсың да оны. Бірақ жаман да, кеткен кезде сосын болды барлығы. Без связи, ешкім хабарласпады, хоть мен жазсам да бәрі жоғалып кеткен бері да. Қандай болмаса да адамгершілік қалу керек қой. Сол ғана. Мен кеткен соң бір жарты жылдан кейін ба, үш айдан кейін ба бәрін алып тастады. Докторларды да, басқаларды да. Сол ұлттық құраманың сапында бірнеше достарың бар ғой, иә, таныстарың? Сөйлестің? Иә, сөйлестім. Сен айтпақшы, Біріккен араб әмірліктерінде ойнағанда ағылшын тілін меңгердің ба? Кішкене сөйлестің? Менде переводчик болды жанымда. Сөйлестім. Переводчикпен жүрдім. Жай-жай кішкене үйрендім. Негізі бұл үшін бізде өсіп келе жатқан жас поколениялар бар, бәріне конечно негізі ағылшын тілін жаттау білгені дұрыс екен. Басқа жаққа барса да өздеріне оңай болады. Сосын тараздықтармен ылғи байланыстасың, бақалармен, Атыраздың оқушыларымен не туралы сөйлесесіңдер мысалы? Негізі бүкіл балалармен так принципе связамыз. Тараздың балалары қаншама балалар қазір шынымен қиналып қалды Тараз, иә, осы жыл бірінші лигаға шығып қаншама бала мысалы әр командаға кетті.
тек гана кубанычтымын да өзүбүздүн артыбыздан келатканыбызды тараздын энелерибиз башка жакта ойноп атып алла кааласа тек гана эркек бийик шыңдарды багандар болсо тек гана биз тараз үчүн бизге өтө үлкен тажрыйбе да и мартебе го бирнече жыл мурун биздин букаралык куралдарыбыз эксперттерибиз Еркебулан Сейдахмет топ жарат дейт биздин месси деп көбүнесе көп жазды бирок да азыр кайратта не жетишпейт сол кыз калай Еркебулан мен иним ал энди башында эң банагы канча 17 жашында ма баштап эл чыккан кезде сборныйга станимир стойков айткан эт бул бала кичине ыстаа керек и жакшылап дайындоо керек азыр сиздер көп акпарат айтпаңыздар скоро ойносун сол кезде жакшы болот деп мен ойлойм мода алдыда деп просто кичкене болсун өзүн колго алып дұрыс тренировкасын жасап уже казырдын өзү жаман эмес жай жай чыгып ойноп атыр жасы деген уже баягыдай 18 эмес уже ойлойм уже пора уже ойноп өзүнүн орнуна келетин убактысы келип бизде мисалы 25-26 жаш жаш дейт мен ойлойм 25-26 жаш жаш эмес деп бизде али молодой дейбиз го иә мен ойлойм ондай эмес деп негизинен сени де онумен салыштырат же сен де эрте кетип калдың ресей чемпионатына кысым көрсөтүлдү сени де исламхан биздин месси сыякты көбүнесе сайттар жазып энди билмейм энди кимен теңестирмесин кандай болмосун биз баарыбыз тараздын жигиттерибиз биз тек гана бири бирибизди колдойбуз бизде ондой жок ол мыкты мен мыкты бизде баары мыкты биз үчүн биз тараздын жигиттери болсо өсүп аткан биз үчүн баары жакшы акыл кеңеш сурай ма сурайт биз де акыл кеңеш сурайбыз өзүбүздөн үлкендерден ал бака ше бака молодец трудяга канча жыл цскада ойноп атыр ойлойм цскада эч ойноп жүргөн жок деп сенин пикириңче кай позицияда ойноо керек цскада мен билмейм бака как универсал любой жерде ойной алат сол үчүн аны тренерлер жакшы көрөт азыркы сәтте ол италияга немесе башка чет элге барууга дайын ба мен чынымды айтсам мен кубанычтуу болор эдим если ол кетсе башка жака просто ол кетсе биздин казак балдар көрүп он артынан умтулат деген ойдомун улуттук курама тууралуу айтатын болсок словенияга каршы ойнодук жеңилдик не жетишпеди энди чынымды айтсам мен ол оюн тууралуу эчтеңке айтпай ак коеюн чынымды айтсам бизде тренерлер бар сол кишилерге виднее биз как оюнчу бизге тек гана ойноо керек ал дания курама командасына каршы осы оюнда тарыхтагы эң үздүк оюн дейт сол рас па улуттук курама энди мен азыр ол мыкты оюн деп айтсам биздин бизден кийинки агаларыбыз айтат башка оюн жакшы экен деп сол сыяктуу ойлойм бул да бир жеңиш үлкен жеңиш деп айтпай ак коеюн бул мыкты оюн или жаман оюн деп сол сыяктуу бул не то что бул биздин жеңиш бул баарыбыздын жеңишибиз сол матчты эске түшүрсөк эң шешүүчү момент кай болду эң шешүүчү момент мен ойлойм ол пенальти биринчи гол салган соң балдарда жигер болду алга жүгүрөтүндөй болельщиктер көмөктөштү бака эми жоопкерчилиги мол жигит өзүнө алды жоопкерчиликти мен да аскат урайын деп атты аскаттан сурады аскат агалык курметин көрсөтүп берди ал баш бапкер эмне деди раздевалкада 0-2 болду эсеп мен чынымды айтсам ол убакытта кирген жокмун биз разминка жасап аттык аслан дарыбаевдин айтуунча өтө жи кайфуют дейт кайф алдыңдар дейт ылгый айтат сону энди кайф ал деген нерсе онда да эмес чыгар энди просто өздөрүң спокойно чувствовать ететиндер спокойно ойноңдор деп айткан чыгар кайф ал дегенден билмейм го калай түшүнүүгө болот асланды кандай ой менен айтканын кандай нерсе менен айтканын да мен түшүнбөй турмун чынымды айтсам просто ләззат ал деген чыгар оюннан осындай командалар осындай игроктор содон сен улуттук курамага чакыртып алганда сол кысымды сезесиңби мисалы жанкүйерлерден маамандардан когда 18-де болгондо азыр жок азыр жеңилдеү сен тажрыйбелисиң өсө тажрыйбе келет башка деген сыяктуу сол үчүн азыр жаш балдарга тек гана колдоо көрсөтүү керек бизге келип аткан сборныйга да башкага да арасында сен капитандык лавазымды аткардың
Егерде тағы да бір екі рет капитандық повязканы берсе дайынсың ба? Да, шынымды айтсам, мәселе капитанский повязкада да емес. Кім болмасын, мысалы, мен Асхат, как мен жақын бауырым сияқты. Ол капитан болам, мен болам, бе разница жоқ. Самый главный командада бірге болсақ болды. Бәріміз біріміз үшін. Біріміз бәріміз үшін. Вот это самый главный. Команда содан білмей. Сосын бір айтатыным, Данияны алдына ешкім сенбеді. Ұтпай аламыз деп. Көбісі ойлаған, Словения қарсы жақсы ойнасақ, болды жетеді. Дания мүмкін емес қарсы ойнауға. Енді өзің сезін бе ішінде? Ішімді айтсам, мен де ішкім ойлаймын, мен де ондай ішкімде сезім болған жоқ шығар ондай. Данияны мында сөз ұтып кетеміз деген. Просто бірақ нәрсе болды, когда ойын басталған кезде, бірінші 2-0-дан кейін бәрі ойлады, ой болды, қазір тағы екеуі салады, сонымен ойын бітеді. Шындығындай кейін. А когда екінші таймда шыққан кезде, бұны пенальтидан ойлады, уж пенальти салған соң, уже екіншісінде салуға болады. Екіншісі салынған соң, үшіншісінде салуға болады. Просто бізге уже қалай мына жерде жанкүйерлер өзіміз уже ондай бізге поддержка берген сайын біз алдыға ұмтылдық. Олардың көмектері өте көп болды бізге. Ал даниялықтарда недооценка болды ма? Болды. Байқалды ма? Бірінші тайм жақсы ойнады, бірақ екінші тайм кішкене ойлады, ой 2-0 қазір осыны ұстап қаламыз деген сияқты. А 2-0 менің ойымша ең жаман шот. Ал мысалы алаңда Кристиан Эриксен болса ше? Енді ол да адам ғой. В принципе, бір адам бір любой нәрсені ішат етіп кете алмайды деп ойлаймын мен. Онда команда керек. Ол болса бізге де жақсы болатын еді. Тіпті біз де ойнап көретін едік онымен. Сен үшін осы матч принципиальный болды ма? Себебі 17-ші жылы қызыл қағаз алдың. Олар Алматыда. А, иә. Сол есіңде ма? Есімде. Жоқ. Ойладың ба туралы? Даже мен ұмытып кеттім даже. Кастене есіме түсіріп тұрсың ғой. Негізі ислам, жас Исламхан алаңда жи қызыл қағаз алатын. Қазір қандай? Кішкене өзгердің ба? Енді жи қызыл қағаз алатын дегенде енді жи емес шығар енді. Именно маңызды матчтарды, Макабиді алсақ мысалы. Мысалы, Данияны айтыпсың, тағы қай ойын? Кішкене сабырға бастың енді. Не, тағы қай ойынды алдым мен деп сұрадым. Макаби, Дания. Макаби, екінші жолды иә. Болды ма? Қанша ойында? Екі ақ ойын болсын да? Жоқ, жанкүйерлер жиі жазып тұрасың. Жоқ енді. Ең шоқсың. Шынымен жас келе, может, кішкене дұрыс команданы тастауға болмайды, команданы подвать етпеу керек деген ой көп та. Біз қандай, біздің артымызда өсіп келе жатқанда қандай үлгі береміз, если біз өзіміз команданы подвать ететін болсақ. Сондықтан ойлаймын, қазір басқаша. Сосын осы отборда бізде шанс бар ма екінші орын алуға? Бар. Бар. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін не істеу керек? Ұту керек. Не? Жақсылап дайындалып ұту керек. Барлық ойынға 100% шығу керек. Если очко керек болса, шыққымыз келсе де. Мамандар айтады, ұлттық құрамаға сырт алаңда ойнау өте қиын болады. Иә. Неліктен? Жанкүйерлер жоқ, қысым да жоқ. Қиын болғанда да, мысалы, бізде чемпионаттың өзі то искусственный, то естественный өзі. Иә. Мына бізде қай жерде естественный поле жақсы, как Европадағыдай. Только Алматыда ғана. Иә. Біз ол жерге барған кезде уже бізде басқа футбол деп. Тез футбол басқа. Иә. Сондықтан бізге сол ғана қиын да. Если бәрімізде осындай Европадағыдай поле болса, бірдей. Бізде үйреніп қалатын едік ол полеға. Сондықтан бізге қиын болады. А оларға бізге Астанаға келсе, оларға қиын болады. Иә. Олар ондай қазанда ойнамайды. Сонда жағдай қашан өзгереді? Білмеймін. Смақ бір рет айттым, мен осындай алаңдарда бастадым, осындай алаңдарда аяқтадым. Сенде ше? Үміт бар ма? Енді, конечно, үміт бар. Ойлаймын, біздің жастарға тек қана сондай жақсы нәрселер істеу керек, если сборныйымызды жақсыдан көргісі келсе. Ойлаймын, көптеген осындай полелар салынып жатса, міне мысалы биік стадионда қаншама поле бар жақсы. Бәрі естественно. Ойлаймын, әр регионда қойып, иә бағанағы северларда қиын қойды, кішкене жақсы газондар салса да ойлаймын, футболдың дәрежесі көтерілетін еді деп. Мысалы Таразда мысалы погодалар жақсы, Шымкент, Қызылорда, барлығы мысалы бір поляға қарай алатын шығар деген ойдамын, если адам желаниесі болса. Иә. Қайраттың жанкүйерлері наразы, неге ұлттық құрама Алматыда ойнамайды деп? Енді не ол жағын енді мен. Сендерге жеңіл ма Алматыда ойнау мысалы? Енді мен оны білмеймін, мен жеңіл или қиын екен шынында. Мен как футболист, маған без разницы қайда ойнау. Самый главный ойнау. А қалған бәрін ол уже
федерация решать. Бірақ та басып керек дат, не, жанкүйерлерді жаман істейміз деп, себебі анау дорожка бар. Ал Астана арена толықтай футбол стадион. Сол себепті акустика жақсы. Енді шынымен ол, бірақ жақын шығар, бірақ енді қанша жыл болды, біз шынында только Астана аренада ойнап келатық қой. Қай ойын болмасын, бір-екі ақ ойын ойнаған шығар Алматыда, Антания мен деген сияқты. Иә, иә. Ал негізі көбінесе Астанада ойнаймын. Ұлттар лигасында бірінші орын алдық. Енді Алла қаласа келесі жылы плей-оффта ойнаймыз. Екі матч. Мүмкін Еуропа чемпионат шығамыз. Бәрі мүмкін ғой. Өздеріңде көріп отырсыңдар, мысалы, Дания командасы да солай. Қазір футбол барлық команда ойналады деп ойлаймын. Бүкіл сборный қазір дайын. Барлық футбол ойналады. Сондықтан бізде екі өте тамаша ойын күтіп тұр деп ойлаймын. Сосын ресейлік басылымдар жиі жазады. На ойыншы Қазақстан азаматтығын алады. На ойыншы азаматтығын алады. Мысалы, Александр Зуев тұр. Ұлттық құрамаға натурализация керек. Мысалы, кейкісі келген позиция емес. Мысалы, проблемный позицияны алсақ, бір-екі ойыншы алсақ. Бола ма? Шын байсам, мен оны айта алмаймын да. Болады, болмайды. Как түбеде кісілерге кетінеге, сол кісілер өздері шайды дейді. Кісі бізге керек па? Тада керек. Қазір мен айта алмаймын, біреу керек, біреу керек емес үшін. Ол ойлаймын дұрыс болмайды. Бірақ та паспорт керек айтады, егер де осындай легендерлер келсе, раздевалканың ішінде атмосфера бұзылады дейді. Сол рас па? Раздевалка бұзылады дейді. Егер шетелден бір-екі ойыншы келсе, раздевалканың ішінде атмосфера бұзылады дейді. Себебі біздің қазақтар ойнады, оларды қабылдамайды. Мен білмеймін, жүр ғой қазір балалар мысалы. Қаншама балалар мысалы, Марат жүр спокойно, басқа жақта ойнайды. Ауылда отырған ештеңке жоқ. Бізді командаға көмектесіп тұрса, сборныйымыз алға шығып отырса, неге ота тұрған не бар? Дұрыстайым сонда да, конечно, өзіміз қазақ жігіттері ойнап отырса, тек қана қуанасың ғой. Өзіміздің жерде, өзіміздің жігіттер дегенде, өзімізді өсіріп туып өскен деген сияқты. Бірақ қандай болмасын, біз қандай бала келмесін, біз қазақ жігіттер тек қана қонақ жайлымыз ғой. Тек қана күтіп алмасақ, жақсылық болмаса, біздің жаманшылық көрмейді деп ойлаймын. Сосын сол ұлттар лигасының плей-оффы сендер үшін матч всей жизни дейді ме? Шанс всей жизни Еуропа чемпионатында шығу. Сол туралы ойлайсың ба? Мен шынымды айтсам, мен ол туралы қазір ойлап та жатқан жоқпын. Мен қазір ойым бар қазір клубта, клубпен жақсы нәтижеге жету, сол сборныйға барсақ сборныйда. Иә. Қазір сондай уақыт. А тогда ол уақыты жақындайды, оны ойланармыз. Бірақ та бала кезінде арманың болған шығар, Еуропа чемпионат немесе әлем чемпионатына шығам деп. Бала кезде көп болды арман. Мен де ойлаған жоқпын, бұндай футболист боламын. Өзің сенді ме ұлттық құрамаға? Үйдегілер де ойланбады. Иә. Шынында. Ол сенген кезде естіме сенбесем, мен ойлаймын, бұндай шетке жетпейтінмін деп. Надо было, да, көптеген жұмыстар жасау керек болды, тренироваться ету керек болды, қалмау керек болды. Уақыттар болды, бір кішкентай кезде кетіп қалайын деп тренермен ұрысқанмын. Бірақ аяқ жағымды қайтып келдім ғой. Ну, түсіндім да. Футболсыз қиын екен маған. Футболшының табыстары, голдары отбасына тікелей байланысты. Егер де отбасы толықтай қолдаса, футболшылар жеңіл дейді. Сол рас па? Иә. Саған қолдау көрсете ма? Иә. Балаларын қалай сертесің? Бәрі жақсы. Бәрі қолдау көрсетпесе қиын болады. Енді Шымкентте тұра ма отбасың? Иә. Кейбір, мысалы, кейбір ошыларда, олар жалғыз тұрады, бірақ та отбасылар басқа қалады. Сен үшін қиын ба? Видите, біреуінікі мысалы сол қалада сабаққа барады, басқа. Иә. Мысалы менікі келеді, мысалы алла қаласа. Жанымда болады. Иә. Кейбір адамдар айтады Исламханға, алайында қиын болды, себебі ол жалғыз болды дейді. Іші пысты дейді, сол рас па? Іші пысты дейді. Отбасыз қиын болды, психология тұрғыда. Не, не болды, мен өзім болдым деп айтпаймын мен. Әйел бала шағам келді сосын. Просто не ғой, карантинде қалып кеткен қиын болды. Иә, иә. Сол қиын кез айтам. Ну, когда карантин болған кезде өзім болдым ғой. Уже надо было тамақ заказ беру керек, уже ағылшыншалар жай-жай жазып алып, иә, айтатын нәрселерді сөйтіп, сол қиын болмаса так бәрі жақсы. Тараз, иә, тоже мен бастаған жерім. Өте қатты жақсы көремін ол жерде. Шынымен. Бірақ білмеймін мен қалай бұлай решат етілгені. Бірақ бірінші лигада ойлаймын қазір одан да қиын болады. Бір-екі жылсыз Тараз кірмейді ау. Шынына келген кезде. Без травмы, әйтеуір денсаулық болса,
уақыт келгенде көреміз, қайықта аяқтаймыз. Может, Қайратта аяқтаймын ба? Может, Таразда ма? А? Арманында ма? Дарман деген кезде қазір, шынымды айтсам, ондай бітіруді армандамай қойын, наоборот, ойнауды армандайын кез. Сол сияқты. Бадури, негізінде жас футболшылар менен сұрайды, осындай деңгейге жету үшін не жасау керек сонда? Енді шынымды айтсам, мен де сразу кеп футболист болып кеткен жоқпын. Мен де футболдың алдында басқа салаға бардым. Тайкондоға қатыстым. Енді ойладым ғой, мен тайкондомен кетемін деп. Мен почти шынымды айтсам, барлық спортқа барып шыққан шығар кішінде, кішкентай кезде. Бірақ футболист болу үшін ойлаймын, өте көп еңбек ету керек. Барлығы футболист болып кетпейді шынына келген кезде. Мысалы, мен тек бастаған кезде қанша? 22-25 бала. Сон біреулер бірінші лигада ойнады, біреу енді премьер лигада ойнады, бітіріп кетті. Если ойнап, алласа бәрі жақсы болғысы келсе, тек қана көп тренировка жасау керек, қалмау керек, өз-өзін дұрыс ұстау керек деп ойлаймын мен өзім. Сол үшін көптеген мақсаттарға жету үшін тренерларын тыңдау керек, ең жақсы тренировка жасау керек. Футбол болмаса қай мамандықты таңдаушы едің? Мен шынымды айтсам білмейді. Футбол болмаса мен даже ойламаппын да. Мен футбол болды, футболға өмірім соған арнадым да. Бірақ та білім алдың, оқыдың? Оқыдым, білім алдым. Бәрібір. Бірақ футболға көп көңіл бөлдім да. Болашақта Давид Тир сияқты білім алғың келе ме, мысалы УЕФА-ға барып, шет тілін оқып? Өзіңді бапкер ретінде әлі функционер ретінде көресің ба? Енді пока мен ештеңке айта алмаймын. Мен қандай бапкер болсам да, басқа болсам да, әйтеуір қалай үлесім, әйтеуір командаға да, әйтеуір президент болсам да, басқа болсам да, командаға әйтеуір үлесім тисе болды. Ал Исламхан болашақта агент болады деп? Енді мен білмейім ғой. Может быть, бәрі болу мүмкін қазір. Адам зарекаться етпеу керек, мынандай, мынандай, ой, мен болмаймын, анау болмаймын деген сияқты. Бәрі болуы мүмкін. Амбицияң бар, Қазақстан футболын көтеру керек, инфрақұрылымының деңгейін өзгерту керек. Енді мен ойлаймын, мен ол бірінші мақсат. Если не то, что мен ойнап кеттім басқа, біздің де бала шаға өсіп келеді. Может, ертең ойнайтын шығар, сіздің де бала шағаңыз бар, басқаның да. Сол ойлаймын, если сондай өсіріп атсақ, балаларға да жеңіл болады. На будущем бәрі кетеді, уже осындай нәрселерді көрген үшін. Не үшін басқа жаққа барып көріп келген адам уже басқаша ойлайды. Потому что ояқта басқаша да. Кейбір даңқты футболшылар футболдан кеткеннен кейін шаршадық деп футболдан мүлдем кетеді. Енді ол бар. Бар ма? Енді 1-2 жылға кетеді, сосын келеді ғой. Сағынады ғой. Кетпейсің. Жоқ, ол қайтып келесің, көтересің. Ол хоть кетсе де психологически жүреді, той жақта футбол ойнайды, басқа хоть. Көрмедім ондай. Болды, мен қойдым деп кетіп қойған. Ана травма болып қойып кетпесе, андай уже жүгіргісі келмейді, андай уже шаршаған аяқтар ш. Уже андай крестообразный, басқа операциядан операция болған. Солар уже қорқады да ойнауға. А так мен көрген жоқпын. Қойды үлкендер болсын, қойды қандай. Мен ойлаймын осы Алматыда қойды үлкен кісілер барлығы әйтеуір жүгіріп жүреді ғой, азартпен. Барлығы футбол ойнап, барлығы жиналып, ойлаймын мен футбол деген денсаулыққа да жақсы үлкен кісілерге. Қаншама үлкен кісілермен, мысалы мен өзім ойнадым. Енді бағанағы дисквалификацияда ойнап жүрмін. Сосын егер де сен бапкер болсаң, функционер болсаң, жиі сұхбат беруге тура келеді. Ал сен менің пікірімше сұхбат беруге жақсы көрмейсің, қашасың кейбір. Мен енді қалай сұхбат беруге қашасың деген кезде. Каждый раз жоқ, мен бере берсем де саған да қызық болмай қалады ғой. Кішкене бір пауза ұстап берген дұрыс сияқты. Каждый раз сен мысалы саған беремін, басқаға беремін, кішкене айтамын да, қой кішкене пауза болсын да, бір қызық нәрсе айтатын болсын, бір айтатындай. Каждый раз сен ала берсең айтады ғой, болды ғой, жетеді ғой деген сияқты. Басқа балалар бар басқа. Басқа балалардың да өмірлері қызықтау деп ойлаймын, айтатын нәрселері бар деген сияқты. Енді ондай болатын болса, енді беруге мәжбүр болатын болса, конечно, береміз. Одан енді қашып та кетпейсің, басқа да Ербол бүгін түсірмей ақ қояйықшы деп айта алмайсың ол кезде, сол сияқты да. Бірақ та кейбір басқа ойыншылар, сенің әріптестерің, жолдастарың айтады, сұхбат бермейді, желание жоқ дейді. Неліктен? Желание жоқ болған кезде может кейбіреу ұялады, кейбіреу айта алмай қаламын деп ойлайды. Енді әрқайсысының өзінің несі бар ғой, енді ойлары бар, басқасы бар дегендей.
мысалы капитан көшбасшы ретінде ақыл айтасың ба, бұл сенің жұмысың деп журналистер сыйлау керек дегендей? Мен шынымды айтсам, енді қалай айтсам болады, бұл да сіздердің жұмыстарыңыз. Если сіздер алмасаңыз, сіздерді де ешкім қарамайды. Сол сияқты ойлаймын, бір мезгіл бір ауыз айтқан ол да жақсы деп, ол да полезно деп. Жастарға да осындайға шығып, осылай сөйлесіп, үйреніп жүрсе, ойлаймын жақсы деп. На будущем. Ертең уже уақыт келе, уже спокойно любой жерде сөйлесіп тұра беретін дегендей. Сол сияқты. Сен болашақта Қазақстан футболын қалай елестетесің? Мен болашақта, мен ойлайым, қазір көптеген жұмыстар жасалып жатыр шынымен федерацияда. На будущем ойлайым, көптеген стадиондар салынады деп, ауыл аймақта банақ, көптеген мысалы ауыл аймақтан келе алмайтын балалар бар, дұрыс па? Сол жерде ойнап, сондай бір функционерлер болса, барып сол жерден қарап, мысалы жақсы ойнап отқан баланы қалаға келіп, осындай бір база болса деп, сол балаларға жататын. Сол кезде ойлаймын, біздің қазақ футболын өсетін. Кейбіреуіне возможность жоқ, мысалы келе алмайды ауылдан, күніне кім алып келеді, әке-шешесі жұмыс істейді или басқа тірліктері бар, сол сияқты да. Ойлаймын, сондай ауыл аймақтан бір кішкентай болсын, осындай қолдаулар сап, анағы кішкен тренерларға кішкен тәжірибе беріп оқытып дегендей, сол кезде біздің қазақ футболы ойлаймын алға дамиды деп. Жақында жасөспірімдер лигасы ашылды арнайы, КПЛ деді, олар выезд, дом, домашний матчтар болады, бүкіл пиар жағынан проблема болмайды. Осы идеяны қалай қабылдадың? Сол дұрыс па? Сендерге жол жетіспеді ғой? Мен ойлаймын, дұрыс деп ойлаймын. Біздің жастарға өте үлкен жол ашылады деп ойлаймын. Берді ойнап жатқан балалар ойлаймын ертең премьер лигаға келеді. Жақсы ойнап жатса. Бұндай шанс бұның алдында болмады деп ойлаймын. Қазір бұл өте үлкен бір жоба болайын деп тұр жастарға. Кім жақсы ойнап отатын, то что Қазақстанда. Басқа жақада кетуге оларда үлкен мүмкіндік болады. Оны ойлаймын, біздің Қазақстанда ғана емес, басқа шеттенде көрсетеді ол ойынды. Соңғы сұрақтарымның бірі, жақын арада жас жігіттерді алсақ, кім шетелге кетуі тиіс? Енді шынымды айтсам, қазір мынау кету керек, мынау кету керек деп айтпай қояйын. Енді қазір бізде мысалы жастар, мысалы жақсы бала, мысалы Прокопенко, мысалы жақсы бала, Макс жақсы, Кушапов мысалы өсіп келе жатқан. Сол балалар енді өздері кету үшін өздері кішкене амал жасау керек. Мен ойлаймын, олар қазір басқа жаққа барып көрікпесе, Қазақстанға қайтып келіп үлгереді деп. Енді мен біреу үшін ештеңке айта алмаймын. Мен тек қана оларға тек қана бес травма, сәттілік, алға қойған мақсаттарына жетсін деп тек қана жақсылық тілеймін. Исламхан негізінде жиі жарнамаларға түседі деп көрдім. Енді жарнама жоспарларың бар ма алдағы уақытта? Киноға түстің? Енді киноға там, я кішкентай түсім. Енді киноға емес, пока футбол ойнай тұрайық. Біз потом киноға түсеміз. Пока футбол қазір. Енді екі жылдан кейін, екі жылдан асадан кейін біз тек қана ойнау керек болып тұр. Ойдың бәрі қазір футболда. Бірақ та осындай ұсыныстарға қалай қарайсың? Қызық па? Конечно. Конечно қызық. Просто бізде кішкене уақыттар кішкене дұрыс келмей қалады да. Бізде каждый день тренировка, ойындар, ұшып келеміз, ұшып кетеміз дегендей. Қиын? Енді қиын болған кезде ол мен үйреніп қалған нәрсем қанша жылдан бері. Кеп, кетіп, ойын, ар жаққа бол. Бұл да как жұмыс сияқты ғой. Үйреніп қаласың. Сосын балаларың сені жиі көрмейді. Реншоп қойсын. Жоқ, самырламыз, аптасын, мысалы, 3-4 күнде ойын болатын баяғыда, мысалы, қиын болатын еді. Қазір 5-6 күнде бір ойын, қалған уақыттар всегда сенем жөнде, спокойно. Баяғыда кішкене қиын болатын еді. 3-4 күн сайын ойын болғанда графиктер. Қазір аптасына бір рет, 6 күнде бір рет, 5 күнде бір рет ойлаймын. Біз ойынға барамыз, қайтып қайтамыз. Балаларының футболшы болуын қалайсың ба болашақта? Енді әрине қалаймын, бірақ ең бастысы қандай болмасын, денсаулығы мықты болсын. Қандай нәрсе таңдаса да мен тек қана оны қолдаймын. Футбол таңдай ма или басқа, мен тек қана оны қандай өз нәрсе таңдаса да, қандай маман таңдаса да, мен тек қана қолдаймын. Сол қолдап өтемін. Мысалы футболда кез келген ұсыныс түседі ғой, ата анаңмен кеңес аласың ғой.
Егит. Атана мен. Өзін таңда деймін. Атана мен, жан-жары мен, ағаларым бар сөйлеседі. Содан кейін бәріміз бір шешім қабылдап сөйтеміз. Бірақ соңғы шешім сенікі? Не. Енді алдағы уақытта Ордабасыда болсын. Енді, енді, до конца сезона осы жерде. Бірақ енді, кім біледі? Е. Егер жазда келесі келесі. Е, жазда басқа болып кете ма или кім біледі? Ну, негізі бір жылға контракт. Ары қарай ойланасың. Енді ары жаққа самый главный моментін бітіріп алайық биыл. Алдыға сразу жүгіріп кетпейік деген сияқты. Сезон бітеді, сезоннан кейін көреміз қалай болады. Бірақ та қазір енді бастап сен алаңға оралдың ресми түрде командаларға. Если что, Батори бізге кел дейді. Звондай ма? Енді звондағанда да, звондамағанда да мен уже Ордабасыдан уже басқа жаққа бара алмаймын да. Енді сезон біткен соң уақыт көрсетеді қайда баратынын да қайда болатынын да. Сан болған бізге қазір жақсы нәтижеге жету Ордабас командасымен. Алға қойған мақсаттарымыз бар өзіміздің. Соған жету. Если бәрі жақсы болса, кім біледі? Бірақ та бәрі жақсы болады. Қазақстанда бір клуб бар ма? Мысалы осы клубқа ешқашан да бармаймын деді. Жоқ. Жоқ. Кез келген клуб. Мен футболистмін. Менде ондай вообще. Мен көп командада ойнамаған соң. Мен Қазақстанда 2-3 командада, 3-4 командада ойнадым. Оны жарты жыл болдым. Бана 6 жыл Қайратта болдым. Таразда бастадым. Ордабасыға келіп отырмын. Ойлайды. Менде ешқандай командам ештеңке жоқ. Любой команда мысалы шақырса, ол мысалы футболистің жұмысы ол ойнау. Ол біреуге жүрмейді ғой. Андай жаман болып ойменнің аяқына андай мынандай. Жоқ, біздікі ол как жұмыс қой. Бұл жерде біреумен барып құрылсайын деп жатқан жоқ. Біз клуб болған соң біз шақырады, біз ойнаймыз. Кейбір бұрынғы әріптестерің, футболшыларың, серіктестерің бірінші лигаға барды. Сол қорқынышты емес пе мысалы? Қалай? Сенің бұрынғы жолдастарың, серіктестерің бірінші лигаға түсіп кетті мысалы. Сол қорқынышты емес пе? Тараз ба? Иә. Жоқ, футболшылардан. Бірінші лигаға Елімайға барады, Тұранға барады. Енді сол қорқынышты емес қой, егер де бірінші лигаға. Мен ойымша қорқынышты емес. Уақытша, иә, мысалы, лучше айтады ғой бана. Бір шәкіртке, потом екі шәкіртке жасау үшін. Иә. Мен ойлаймын, нормально. Мен ойлаймын, қазір Елімай жаман команда ма? Или Тұран жаман команда ма? Оларда да подзадачи команда. Барлығында. Если Кебрибил қайсы команда шығады? Премьер лигаға шығады. Чем премьер лигада отқанша, өзі бірінші лигада ойнаған жоқ, дұрыс. Мен ойымша. Андай кішкене игровой практика болады, тонус болады. А көп отырсаң, потом ойынға кіру қиын болады, көрсіз. Неге сұрайды? Молодой да емес, жаста келіп жатыр деген сияқты. Неге сұрадым мысалы 35-37 жасында бірінші лиганың командалары шақырса мысалы? Немқұрайлы қарайсың? 35-37? Иә, 38 жасында шақырса. Мен енді 35-37 үшін ойнап отырсам, мен тек қана қуанышты боламын. Шынына келген кезде. Кейбір футболшылар айтады, мен одан да бірінші лигаға барғанша мансабымды аяқтаймын деп. Ой, пока футбол ойнап отырған кезде бәрі айтады. Бірінші бітірсең бәрі, содан кейін айтсыншы. Пока анау болады, мынау болады деп. Мен самый главный 37-ге шейін ойнап отырсам, 35-ге шейін, мен тек қана қуанышты боламын. Өзіңе планка қойдың ба мысалы? Планка болған кезде қалай, менде қазір мысалы ең басты айтып отырмын, без травма. Денсаулығым бәрі болып тұрса, неге ойнамасқа? 40 жасқамыз мысалы дейді. Ну, если денсаулық болып тұрса, мен ойнаймын. Режим жағынан проблема жоқ қой? Жоқ. Бәрін қадағалайсың, питание жағынан, тамақ ішу. Енді ондай сілегі, ондай қатты профессионал болмай қойын енді, сен айтқандай. Болып тұрады енді. Қазақпыз ғой. 12-де кейбір кезде бүш бармақ жей саламыз деген сияқты болады ғой енді. Ерте жатасың ба сонда? Ерте жатқанда да когда как. Бала шағамен болса кейбір кезде ерте ұйықтап қаламын, кейбір кезде кеш ұйықтаймын солармен. По настроению ғой қалай бала шағам. Если тез ұйықтап қалса, мен де тез ұйықтаймын. Сол сияқты. Сосын соңғы сұрағым, жанкүйерлер сені күтті, ұзақ қолдады. 2 жыл ойнамадың, алаңға қайтып келдің енді оларсың, жиі жазып тұрды, оларға не айтасың мысалы? Ең бірінші, бүкіл жанкүйерлерге мені қолдап келген, ең бірінші үлкен рахметімді айтқым келіп тұр. Осы 2 жылда ұмытпай, мені өстіп, әлі біліп, қолдап жүргендеріне. Барлық жанкүйерлерге тек қана жақсылық тіледім, тек қана осындай көк алаңда көрісіп,
қуанып, Қазақстанымыздың мына көкті биікке желбірей берсін. Бірақ Дания келіп қанша бізді болельщиктері қолдап жатыр кеше. Орда басы командасында қанша 20 мыңдай адам болды почти. Былай қарасаң, соның өзі бізге қандай әсер. Сондықтан барлығына үлкен рахмет. Тек қана осындай жақсылықта, жақсы күндерде кездесе берейік. Достар, біздің спикеріміз Бауыржан Исламхан толықтай жауап берді сұрақтарға. Оған үлкен рахмет. Болашақта жақын арада Ордабасымен конференция лигасына шығады, ұлттық құрамамен Еуропа чемпионатына шығады деген ойдамыз. Оған сәттілік. Абаттың сақалы жобасына тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, көріңіздер. Рахмет.